Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Мәлике KZ. Мен сіздерге бірдеңе айтайын деп кетейін деп едім. Так, компьютерден енді видео шығады, компьютерден түсіретін боламын енді. Ал енді лайктарыңызды басыңыздар. Сондықтан 100 лайк жиналса, онда дейтін компьютерден не GTA 5, МТ бірдеңе дейді ғой, солардан видео шығаратын боламын. Және де каналға тіркеліңіздер және скин ашатын боламын. Жаңа подписчиктер келіп жатса, онда пожалуйста деп жатса, бірінші видео нелерінде эпик майнкрафттерді қараңыздар. Иә, осындай ақпарат айтайын деп едім. Келесіде біз тағы бір түсіреміз, осы Майнкрафттан неден түсіретін боламыз. Сондықтан лайктарыңызды басыңыздар, басыңыздар. Кәдімгі осы қолы жоғарыға түсіріліп тұратын, түсіріліп тұратын емес, үлкен көп жинаңыздар. Енді аз жинап тұрмаңыздар, 100-ге жетсін, 100-ге жетсін десеңіздер, енді 100-ге жету керек. Енді бір кино түсіретін боламын, мультик нелер Майнкрафттан. Ол үшін маған актерлар жинау керек, не істеу керек. Біздің жақтан кім актер бола алады жақсы, соны айтыңыздар. Мультиплеер ойнайтын боламыз. Сіздермен бірге мен, Мәлике KZ. Осындай ақпарат айтайын деп едім. Енді сау болыңыздар, пока пока.